Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясына дайындық барысы Алматыда ашылған жаңа орталық коммуникациялар қызметінде талқыланды. Сұңқар халықаралық шаңғы трамплині кешені ғимаратында орналасқан жаңа орталыққа Алматы қаласы және Алматы облысы Қазақстан халқы кіші ассамблеялар өкілдері келді. Түрік этномәдени бірлестігі Алматы қаласының әлеуметтік дамуына зор үлес қосып келе жатқандықтарын айтты. Аз қамтылған отбасылар, соғыс ардагерлері мен мүгедек жандарға орталық жүйелі түрде гуманитарлық және қаржылай көмек көрсетіп отырады. Сондай-ақ мемлекеттік тілді насихаттауға өз үлестерін қосып, нәтижелі шаралар ұйымдастырып келеді. Егер біз мемлекетімізде тұрған жеріміздің, еліміздің, тіліміздің қадір-қасиетіне жете білсек, сонда ғана біз ұлтаралық татулықтың дәнекері бола аламыз. Қазақ тілін өркендетуде Түркия қоғамында мысалы жастардың басын қосып, тіл білгірлерінің олимпиадасын өткіземіз. Тапсырмасы бойынша 2020 жылға дейін Қазақстан халқы ассамблеясын дамыту туралы концепция қабылданған болатын. Сондай-ақ әр облыстың жағдайына, аумағына, өзге ұлт өкілдерінің санына байланысты дайындалған өздерінің жеке концепциясы бар. Бұл жоспарлы құжатты дайындау үшін жұмыстар түкпір-түкпірдегі ауыл аудандардан басталған. Мы составляем тоже план мероприятий. 7-5 жылдыққа бөлінген Қазақстан 2050 стратегиясы сияқты бізде мемлекеттік тіл, жастар мен жұмыс, әлеуметтік мәселелер, Қазақстан халқы ассамблеясының ауқымын кеңейту сияқты мәселелерді шешу жолдары көрсетілген 5 жылдық жоспар дайындаймыз. Қазір қызметіміз алғашқы 5 жылға шақталған тұжырымдамаға сәйкес жүргізудеміз.